Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен оверлок машинкасын таныстырғым келіп отыр. Бұл машинка бізде маталардың шетінде мына сияқты сөгілген жерлеріне обработка жасалу үшін арналған. Яғни болашақта киімді кию барысында матаңыз сөгіліп кетпеу үшін қажет. Бұл оверлокты біз қалай сабақтаймыз? Жалпы өздеріңіз байқасаңыздар, мұнда оверлок бізде 4 жіппен немесе 3 жіппен жұмыс жасайды. Кейбір оверлоктар сатып алған кезде сұрап алсаңыздар болады. 4-тік және 5-тік деп аталынады. 5-тікте біз 5 жіппен жұмыс жасаймыз. Бірақ трикотажды матаны да кез келген маталарды тігу үшін бізге 3 немесе 4 жіптік жеткілікті. Қазір қалай сабақтау керектігін көрсететін болсам, мына жерде сіздеріне қарасаңыздар 4 жіпті катушка тұр. Бұларды жіпті иненің түріне суырып алуға болмайды. Өздеріңіз жаңадан машинка сатып алатын болсаңыздар да, немесе қолданыста болған машинканы алатын болсаңыздар да, сіздерде мынандай 4 жіп дайын тұрады. Мына жерде сіздердің алдарыңызда қолданылған жіптер болса, оларды катушканың түбіне құйып тастаймыз. Оның орнына жаңадан өздеріңізге қажетті кез келген түстегі 4 жіпті аласыздар да, бұрынғы мына тұрған жіптерге байлап аласыздар, оларды түйіншектеп. Түйіншектің үстінде ұзыннан тұрған жіпті кесіп алып тастаймыз. Машинкаңыздың оң жағында оверлокты қосу кнопкасы бар. Сол кнопканы бассаңыздар, сіздерде мында лампа жанады. Егер болашақта алған машинкаларыңызда мына сияқты дайын тұрған жіптер болмаса, мында тұрған кнопканы өзіңізге тарту арқылы ішін ашып алсаңыздар болады. Мына жерде кез келген оверлокта, менікі сияқты модельді немесе басқа модельді алсаңыздар да, мында кез келген өзінің жіптің инструкциясы болады, яғни қайсын қалай сабақтау керектігі жазылған. Мысалға, мына жерде бізде тоқсары түсті жіп өзінің белгісі тұр, и мында тоқсармен сізге жіпті қалай сабақтау керектігі көрсетілген. Жалпы оверлок бізде екі инесі жоғарғы жақта жұмыс жасайды. Бұл сіздерде тоқсары және көк түсті жіптер, ал мында қызғылт және жасыл жіпті төменгі жақта жұмыс жасайды. Мында тұрған бізде төменгі жақтағы бірінші инеміз міне жоғары төмен түсіп отырады. Ал одан кейінгі инеміз бізде міне ішкі жаққа кіріп шығу арқылы оверлоктың осы екі инесі тоқыма жасайды. Ал мына жақта үстінде тұрған екі инесі сізде сол тоқыманы іліп алу арқылы тігістің түрін көрсетеміз. Ал мында тұрған нумерацияларға мән берсеңіздер, бұлар жіптің тартылыс күші. Яғни сіздер жіптің максималды қандай тартылыста тікілеріңіз келеді, осыған байланысты қоясыздар. Кейбір маталар жұқа болуы мүмкін, кейбір маталар қалың болуы мүмкін. Соған байланысты осы тартылысты өздеріңіздің маталарыңыздың тігісіне байланысты өзгертіп отырасыздар. Және де мында тігіс қаншалықты жиі немесе қаншалықты арақашықтықта тігуіне байланысты өздерінің нумерациялары бар. Егер бұларды өзгертетін болсаңыздар, тігістеріңіздің түрі кішкене өзгеріп кетеді. Яғни жалпақтығы және тігістің арақашықтығын осы екі функция арқылы өзгертіп отырасыздар. Мына функцияда мысалға жіптің арақашықтығын табатын болсаңыздар, мына функцияда оның ұзындығын, яғни жіңішкелігін жөндеуге болады. Ал мынау тұрған бізде вал деп аталынады. Бұнымен сіз жәнек сияқты инені өзіңізге бұраған кезде инеңіз түсіп шығып жұмыс жасайды. Инені тоқтатып қойғыларыңыз келсе, педальді астыңыздағыны баспай, осының көмегімен мысалға шығарып көтеріп алсаңыздар болады. Қазір төменгі жақта сіздерде педаль болады. Сол педальді басып, мына жерде тұрған жіпті ұстау арқылы бағанағы міне байлап қойған жіптеріңізді тартып шығарып алсаңыздар болады. Оверлоктың бір жақсы қасиеті, сіз матасызда осылай құр өзін тіге берсеңіз болады. Таза өзіңізге қажетті жіпті шығарып алыңыз. Үстіңгі инелеріміздің көзі жіңішке болғандықтан біздің жәнегі түйіншегімізді олар қабылдамайды. Сондықтан ол жерді біз өзіміз былайынан суырып аламыз да. Түйіншектеп қойған жерлеріңізді кесіп алып тастасаңыздар болады. Иненің көзі жіңішке болғандықтан және орналасу жері ыңғайсыз болса, сіздерде оверлоктарыңызда мынандай қосымша пинцет жүреді. Осы пинцеттің көмегімен жіпті сабақтап алсаңыздар болады. Екі инеміз сабақтап алдық. Мына жерде сіздерде табан тұр. Бұл табан матаңызды тігу барысында қозғалып кетпеу үшін сізге көмектеседі. Оны көтеру үшін мына жерде тұрған қара кнопканы жоғары қатты көтересіздер. Ал мына екі жібіңізді үстіңгі инедегі сол табанның астына шығарасыздар. Одан кейін қайтадан табанды жауып, педаль саз бассаңыздар, сіздерге қажетті жіптер сабақталынады. Және де бізде оверлокта тағы бір ескере кететін нәрсе, оның өзінің жеке пышағы болады. Ол сіздерде мына жерде көрсетілген. Машинкаңыздың инесімен бірге бұл да төмен түсіп, жоғары көтеріліп тұрады. Төмен түскен кезде сізде матаңызды қиып отырады. Қазір тігу барысында көрсетемін. Егер бұл машинканың пышағы сіздерге қажет емес, алып тастаймын десеңіздер, екінші жақ шетін ашасыздар, сіздерде мына жерде ақ үлкен кнопка тұр. Соны итерсеңіздер,
пышақтарыңыз жылжиды, төмен түсіресіздер. Арқатай міне пышақсыз тіге бересіздер. Қажет болып жатса, бұны қайтадан басып тұрып, орнына қоясыздар. Пышақпен қалай жұмыс жасаймыз? Мысалға сіздер не? Мата тұр. Киімді тіккенде сіздер екі бөлікті бір-біріне қосасыздар ғой. Сол себепті қазір бір матаның екі шетін аламыз. Жәнегі табанды көтереміз. Қайтадан иненің көзіне жеткен кезде табанды түсіреміз. Егер пышақтың жүзіне жеткізбей, мына жерде тұрған белгілермен мысалға сызықтар тұр, осы белгінің бойында ғана тігетін болсаңыздар, пышақ сіздерде мына сияқты тарқап тұрған жіптерді ғана алып тастап болады. Ал егер сіздер былайынан қисайтып алсаңыздар, пышақ сіздерде матаны бөліп тастауы мүмкін, қиып тастауы мүмкін. Бұл сіздердің киімдеріңіздің өлшемін азайтып тастайды. Сол себепті пышақтың тек тарқап тұрған жіпті ғана алып береміз. Міне бізде оверлок тігісін тексердік. Ескеретін нәрсе, егер оверлоктарыңыздың нәтижениесі мұнда қысымы дұрыс болмаса, тігіс түрі мына сияқты түспеуі мүмкін. Егер бұндай тігіс болмаса, сіздер оны бұрау арқылы өздеріңізге қажеттіге қойып аласыздар. Мұнда тұрған екі тігіс, бұл сіздерде үстіңгі инемен жүреді, ал мұнда оралып тігіліп тұрған тігістерді біз астыңғы екі иненің көмегімен жұмыс жасап аламыз. Тігіс бойынша, егер сабақтау бойынша қандай да бір сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде жазыңыздар.